Армысыздар, эфирде диалог. Студияға бүгін Қызылжар ауданы прокурорының көмекшісі, екінші дәрежелі заңгер Әлкенова Әлия Найманқызы келіп отыр. Әлия Найманқызы, қош келдіңіз. Сәлематсыз ба. Ең алдымен қылмысты процестегі татуласу дегенне осыған тоқтала кетсеңіз. Жалпы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде жәбірленушімен татуласу институты бар. Ол жәбірленушімен татуласу Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 68-ші бабында қарастырылған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 68-ші бабына сәйкес, егер қылмыс жасаған қылмыскер, күдікті немесе айыпталушы жасаған қылмысы бойынша жәбірленушімен татуласса және өзі келтірілген залалды өтеп, толығыменен өтесе, онда бұл жағдайда жәбірленуші мен қылмыскер арасында татуласу мүмкіндігі пайда болады. Бірақ та Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша жәбірленуші мен татуласудың бірден бір талаптары бар. Сол талаптардың бірі, ол яғни қылмыскер мен айыпталушының жасаған қылмысы, біріншіден ол ең аса ауыр емес және де орташа деңгейге жату керек, және де ол адам өлімімен байланысты болмау керек. Қазіргі қылмыстық заңнамада адам өлімімен байланысты қандай деңгейге жатса да қылмыстық іс, ол қылмыстық істер бойынша жәбірленушімен татуласу мүмкіндігі қарастырылмаған. Яғни ондай мүмкіндік жоқ. Егер де адам жасалған қылмыс адам өлімімен байланысты болмаса, және де аса ауыр емес немесе орташа деңгейге жататын болса, және де қылмыскер өзі осы жасалған қылмыс негізінде пайда болған залалды толығыменен өтесе, ондай жағдайда ол жәбірленушімен татуласуы мүмкін. Жалпы механизмге тоқтала кетсек, қылмыстық процесті жүргізген тұлға немесе орган қылмыскерге, күдіктіге немесе айыпталушыға және де жәбірленушіге, арыз берушіге осындай мүмкіндіктің, яғни татуласу мүмкіндігінің бар екендігін, оның негіздері мен салдарын түсіндіреді. Соның негізінде, егер де олар татуласуға қол жеткізген болса, олар тиісті арызбен, яғни тиісті арыз жазады да, сол арыз бойынша қылмыстық іс тоқтатылуы мүмкін. Бірақ та сол қылмыстық іс тоқтатылуы жәбірленушімен, яғни татуласу негізінде тоқтатылған қылмыстық іс қылмыскерді толығыменен ақтамайды. Яғни дегеніміз, ол қылмыскерді тек қана қылмыстық жазадан ғана босатады. Бірақ та ол толығыменен ақталған болып саналмайды. Ол қылмыстық жазадан ғана босатылады. Ал жалпы айтқанда, қылмыстық жауапкершілікке тартылған адам болып саналады. Яғни ол толығыменен ақталмайтын негізді тоқтату болып саналады қылмыстық құқықта. Қорыта келгенде, жәбірленушімен татуласу механизміне келетін болсақ, егер қылмыс жасаған қылмыскер, күдікті немесе айыпталушы жәбірленушіге келтірілген залалды толығыменен өтеп, барлық шығындарды төлеп, жәбірленуші оған ешқандай талап қоймаса, жәбірленуші онымен татуласса, сол кезде ғана қылмыстық іс жәбірленушімен татуласу негізінде тоқтатылады. Ол қылмыстық іс тоқтату тек қана жәбірленуші мен қылмыскердің жазбаша түрдегі арыздары бойынша тоқтатылады. Яғни зиян келтірілген зиянды толығыменен өтегеннен кейін жәбірленуші осы арызбен қылмысты процесті жүргізуші органға осы арызды беруге мүмкіндігі бар. Қылмысты процестегі татуласудың жалпы неше түрі бар? Жалпы қылмыстық құқықта жәбірленушімен татуласудың екі түрі белгіленеді. Ол яғни жалпы түрі, яғни жалпы татуласу түрі және де медиация арқылы да татуласу мүмкіндігі бар қазіргі қылмыстық кодексте. Бірінші кезде, егер де жәбірленуші мен қылмыс жасаған қылмыскер, күдікті немесе айыпталушы жәбірленушімен өздері татуласуға келсе, егер де яғни қылмыскер өзінің жасаған қылмысының әрекетінде пайда болған залалды толығыменен өтеп, өзі жәбірленушімен татуласа алады. Және екінші кезеңде, яғни медиация арқылы, егер олар өздері татуласуға келе алмаса, онда олар кәсіби медиатордың көмегіне жүгінуі мүмкін.
яғни медиатордың көмегімен медиация арқылы қылмыстық істі жәбірленушімен татуласу арқылы тоқтату механизмі ол былай жүзеге асады. Яғни егер қылмыскер және де жәбірленуші өз еріктерімен татуласуға келе алмаса, немесе олардың кейбір дауласулары шешілмей жатса, онда медиатор екі жақты тыңдап, екі тарапты тыңдап, олардың келісе алмай жатқан даулы мәселелерін яғни шеше алады да, оларды жазбаша түрде медиациялық келісім шартта барлық даулы мәселелерді қарастырады да, сол мәселелердің шешу жолдарын қарастырады да, осы медиациялық келісім шарт негізінде олар медиативті түрде татуласуға қол жеткізеді. Сонда осы кезде, яғни қылмыстық іс медиация арқылы тоқтатылады. Сонда осы медиацияның ең басты артықшылығы неде болып тұр? Медиацияның ең басты артықшылығы ол, егер де екі жақ, яғни қылмыскер мен жәбірленуші өздері белгілікті бір татуласуға келе алмай жатса, онда медиатор олардың екеуінің де даулы мәселелерін тыңдап, яғни осы мәселенің тез шешілуіне септеседі. Тез шешілуіне, сотқа жүгінбей тез шешілуіне септеседі. Міне ол нақты артықшылығы. Егер артынан қарай сол айыпталған жақ, айыпталушы тарап келісілген енді шығынды өтемеген жағдайда, онда сотқа жүгінуге тура келетін шығар, иә? Негізінен жалпы айтқанда көбінесе медиациялық, яғни келісім шарттар жасалғанда көбіне залал бірден төленеді. Ал егер де ол төлену мүмкіндігі бар, кейін төлену мүмкіндігі. Егер оның... Ол медиациялық келісім шартта, мысалға айтқанда, Қызылжар ауданында осы жылы Қызылжар ауданының сотында қылмыстық іс қаралды. Қылмыстық істе 4-1, яғни қылмыскер жазаға тартылды. Сол қылмыскерлер жәбірленушімен осындай медиативті келісімге отырды. Медиативті келісімде кәсіби медиатор қолданылды. Кәсіби медиатор олардың, яғни шығынды төлеудің белгілікті бір уақытын белгіледі келісім шартта. Яғни осы уақыт ішінде жәбірленушіге қылмыскерлер осы келтірілген залалды өтеу тиіс. Егер де болашақта олар осы аталған уақытта егер келтірілген залалды өтемесе, онда сотқа азаматтық түрде сотқа жүгіну мүмкіндігі бар. Сонда бұл медиация қылмыстық істе де қолданылуы мүмкін және шығынның көлемі үлкен болған жағдайда да, иә? Кез келген жағдайда медиация қолданылуы мүмкін. Жалпы өткен жылы Қызылжар ауданында және биыл медиацияның көмегімен шешілген мәселе шешілді ме медиацияның көмегімен? Әрине де, егер статистикаға жүгінетін болсақ, мысалға Қызылжар ауданында медиация институты жиі қолданысқа ие болады. Мысалы, Қызылжар ауданында 2014 жылы тек қана аудан прокуратурасымен 12 қылмыстық іс медиация көмегімен тоқтатылған болатын. Ал және де ішкі істер бөліміне тоқталатын болсақ, ішкі істер бөлімінде медиация туралы заңға сәйкес 25 қылмыстық іс, 29 кісіге қатысты 25 қылмыстық іс тоқтатылған болатын. Ал биыл? Ал биылғы 2015 жылды алатын болсақ, 2015 жылдың 1 тоқсанында аудан прокуратурасымен сотқа дейін 2 қылмыстық іс медиативті келісім шарт бойынша тоқтатылған болатын. Және де сотта жаңағы мен айтып кеткен мысал ретінде мен айтып кеткен болатын, Қызылжар ауданының сотында 1 қылмыстық іс медиация арқылы, яғни жәбірленушімен татуласу негізінде тоқтатылған болатын. Медиацияның не екені туралы тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілетін шығар, иә? Жалпы әрине, жалпы кез келген қылмыстық іс қозғалған кезде, яғни егер де ол қылмыстық кодексінің белгілікті бір талаптарына сай келетін болса, яғни ол аса ауыр емес, немесе орташа деңгейге жататын болса, онда қылмыстық іс жүргізіп жатқан орган оны, яғни қылмыскерге де, зардап шеккен жәбірленушіге де ондай медиация арқылы татуласудың мүмкіндігі бар екенін айтады, иә, хабардар етеді. Сол жерде, түсінікті.
Ал жалпы жәбірленушімен татуласу негізінде тоқтатылған істерге келетін болса, жалпы қылмыстық құқықта, мысалы, өзіміздің Қызылжар ауданына келетін болса, Қызылжар ауданында жәбірленушімен татуласу институты жиі пайдаланады. Мысалға айтқанда, 2014 жылы тек қана аудан прокуратурасымен жәбірленушімен татуласу негізінде 115 қылмыстық іс тоқтатылған болатын. Ал аудандық ішкі істер бөлімімен 180 қылмыстық іс жәбірленушімен татуласу негізінде тоқтатылған болатын. Яғни осы институт ол жиі қолданылысқа ие. Но жаңа қылмыстық кодексте процесті келісім жасау институты енгізілген. Осыған тоқтала кетсеңіз, осы процесті келісім ұғымы туралы. Я шынымен да 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасында жаңа қылмыстық кодекс күшіне енген болатын. Жаңа қылмыстық құқық көптеген жаңа институттарды енгізген болатын. Яғни солардың бір бөлігі ол қылмыстық процесте, яғни қылмыскер мен прокурордың арасындағы жасалатын қылмыстық келісім ұғымы пайда болған болатын. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі негізінен екі процестік келісімнің екі түрін белгілейді. Ол, яғни, бірінші түрі ынтымақтастық туралы келісім, және екінші түрі ол кінәні мойындау туралы процестік келісім болып табылады. Кінәні мойындау туралы келісімге тоқтала кетсек, ол келісім тек қана онша ауыр емес, ауырлығы орташа, немесе ауыр қылмыстар бойынша ғана, яғни, күдікті мен айыпталушы келтірілген айыптаумен келіскен жағдайда ғана жүзеге асыра алады. Яғни осы келісімнің бірден бір талабы айыпталушы оған тиісті айыпты толығыменен мойындау керек. Ол біріншіден. Яғни екіншіден жәбірленуші осы келісім шартқа қарсы болмау керек. Және де үшіншіден күдікті айыпталушы келтірілген күдікке айыптауға және істе бар дәлелдерге ешқандай қарсылық білдірмеу керек. Осы жағдайларда, яғни прокурор қылмыскермен, айыпталушымен кінәні мойындау туралы процесті келісімге отыруы мүмкін, яғни келісімді жасау мүмкіндігі бар. Кінәні мойындау туралы процесті келісім жасауда жәбірленушінің рөлі қандай? Әрине де, кінәні мойындау туралы процестік келісім жасауда жәбірленушінің рөлі өте зор. Өйткені, осы жаңағы мен айтып кеткенде, процестік келісімді жасаудың бірден бір талабы, яғни жәбірленушінің келісімі болу керек. Жәбірленушінің келісімі болмаса, немесе қылмыстық іс бойынша бірнеше жәбірленуші болып, осы жәбірленушінің біреуі қарсы болса, онда осы жағдайда, яғни кінәні мойындау туралы процестік келісім жасалынбайды. Яғни өте зор. Яғни жәбірленушінің рөлі өте зор, өйткені жәбірленушінің келісімінсіз, ондай келісім жасалынбайды. Кінәні мойындау туралы процестік келісім жасау үшін, яғни күдікті айыпталушы процестік келісім жасауға ерікті түрде ниет білдіру керек. Өзі ынталандыру керек. Оның жазған арызы бойынша прокурор кейін егер барлық қылмыстық іс құжаттарын, ондағы барлық талаптарға сай келуін тексереді де, егер де барлық талаптарға келетін болса, сол кезде прокурор, яғни осы күдіктімен, айыпталушымен осы процессуалды келісімге отырады. Өткен жылы немесе биыл Қызылжар ауданында осында процесті келісім жасалынды ма? Мысалы, Қызылжар ауданында аталған осы үстіміздегі жылдың 1-ші 90-да 3 бірдей, яғни келісім, кінәні мойындау туралы келісім шарттар жасалынды. Және де оның екеуі сотпен қарастырылып, соттың үкімі шыққан болады. Айта кету керек, Қызылжар ауданы кінәні мойындау туралы процестік келісімдерді жасаудан алдыңғы қатарда болып тұр қазіргі кезде. Өйткені жалпы солтүстік Қазақстан облысы бойынша тек қана 4 келісім шарт жасалған болатын. Ол біреуі Мамлют ауданында және үшеуі Қызылжар ауданында жасалған болатын. Оның екеуі Қызылжар ауданында уже сотпен қарастырылып, соттың үкімі шыққан болатын. Сонда оның ең басты артықшылығы неде болып тұр? Кінәні мойындау туралы процестік келісімнің бірден бір артықшылығы, ол біріншіден кінәні мойындау туралы процестік келісім жасалған кезде,
яғни қылмыстық іс қысқартылған түрде қарастырылады, яғни уақыт үнемделеді. Ал ең бастысы, басты артықшылығы, ол яғни күдікті айыпталушы, егер де барлық осы келісім шарттың барлық шарттарын орындайтын болса, онда оған айыпталып отырған бап бойынша қарастырылған қылмыстық кодекстің, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің тиісті бабы бойынша қарастырылған жазаның ең жоғарғы мерзімі немесе мөлшерінің жартысынан аспайтын жаза қолданылады. Мысал келтіретін болсақ, егер де қылмыскер жәбірленушіге ауыр жарақат тигізетін болса, яғни ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабы 1 тармағымен қарастырылады. Осы бап бойынша жаза көлемі 3 жылдан 7 жылға дейінгі аралықта бас бостандығынан айырылу туралы жазаны қарастырады. Егер де осы жағдайда, егер қылмыскер процессуалдық жаңғымен мен айтып өткен кінәні мойындау туралы процестік келісімге отыратын болса, оған 3,5 жылдан аспайтын жаза қолданылады. Яғни жартысынан аспайтын жаза қолданылады. Осы ең басты артықшылық, күдікті мен айыпталушыға қатысты ең басты артықшылық осы болып табылады. Жалпы Қызылжар ауданында қылмыс саны азайды ма? Жалпы қылмыс саны азайды деп айта алмаймын. Негізінен қылмыстық ахуал бір қалыпты деңгейде, бірақ та жаңа қылмыстық кодексқа енгізілген жаңалықтарға негізінде қылмыстық құқық бұзушылықтарды тіркеу саны көбейді. Өйткені егер де бұрынғы қылмыстық кодекс бойынша қылмыстық іс қозғаудан бас тарту институты болса, қазіргі кезде ол институт жоқ. Яғни, егер бұрын арызданушы немесе жәбірленуші қылмыстық органға, қылмыстық қудалау органына келіп арыз жазатын болса, ол арыз бойынша тергеуге дейінгі, яғни шаралар қолданылатын, ол шаралар негізінде немесе қылмыстық істі қозғау, немесе қылмыстық іс қозғаудан бас тарту туралы шешім шығаратын болатын. Ал қазіргі кезде, егер де қылмыстық сипаттары бар арыз түсетін болса, ол арыз бірден тіркелуге жатады, және де сол тіркеуден кейін ол қылмыстық іс қозғалған болып саналады. Сондықтан да жалпы тіркеу саны артты, бірақ та негізінен қылмыстық ахуал бір қалыпты. Қылмыс саны көбейді немесе азайды деп айта алмаймын. Адам өлтіру фактісіне келетін болсақ, былтырғы жылы да, осы үстіміздегі жылдың 1-9 да адам өлтіру фактілері тіркелді, бірақ Қызылжар ауданында әрине де ол фактілер аз болып табылады, және де бұл фактілер бойынша адам қылмыскердің істері суымай, осы қылмыстық істер ашылады. Жалпы статистикаға келетін болсақ, аса ауыр және де ауыр қылмыстар бойынша қылмыстарды ашу саны қатты, яғни өсті. Мысалға, былтырғы жылдың 1-9 аса ауыр және ауыр қылмыстар бойынша 60% ашу деңгейі болған еді. Ал биылғы жылы келсек, биылғы жылдың 1-9 аса ауыр және ауыр қылмыстар 100% ашылған болады. Тұрғындардың арыз шағымдары қалай қарастырылуда? Негізінен тұрғындардың, яғни арыз шағымдары Қазақстан Республикасының 2007 жылғы 12 қаңтарындағы жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарау тәртібі туралы заңына сәйкес, және де Қазақстан Республикасы прокуратура органдары, мекемелері мен ведомстволарында өтініштермен жұмыс ұйымдастыру жөніндегі нұсқаулықты бекіту туралы Қазақстан Республикасы бас прокурорының 2012 жылғы 20 қаңтарындағы нөмір 4 бұйрығына сәйкес ұйымдастырылады. Және де әрбір арыз шағым тіркеледі, тіркеуден өтеді, және де оған тиісті жауап қайтарады. Шағымдар көп пе? Негізінен көбінесе қандай бағытта? Көбінесе қандай мазмұнда? Көбінесе кез келген мазмұнда деп айта алмаймын. Мысалға, мен атқарып отырған яғни салада, менің қызмет атқарып отырған салам ол яғни қылмыстық сала болып табылады. Мен қылмыстық салада, яғни құқық қорғау органдарының жұмысына шағымдар түседі. Жалпы кісілердің, яғни адамдарды қылмыстық жазаға тарту туралы шағымдар жиі түсіп тұрады. Құқық қорғау органдарының жұмысына қатысты көбінесе түсетін шағымдар ол, яғни құқық қорғау органдарымен шығарылатын шешімдерге қатысты болады. Яғни ол тінту туралы шешімдер, қылмыстық жазаға тарту туралы, яғни қылмыстық іс қозғау туралы, немесе тағы басқа да қылмыстық құқық қорғау органдарының қылмыстық істі, яғни тергеу барысындағы шығаратын шешімдерге қатысты болып келеді. Азаматтардың құқық қорғау органдарының жұмысына түскен шағымдары Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105 бабына сәйкес қарастырылады. Олардың қарастыру мерзімдері
жалпы шағымдардан ерекше болады, яғни олар 3-7 немесе ерекше жағдайда 15 күн аралығында қарастырылады. Яғни оларды қарастыру мерзімі анағұрлым қысқа болады, болып келеді. Әлия Найманқызы, осымен диалог бағдарламасы тәмам. Сізге әңгімеңізге көптен-көп рахмет. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.